Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Өткен шығарылымда біздің түсірілім топ шағын кроссовермен қысқа экспедицияға аттанды. Үлкен саяхаттың алғашқы күні Баянауылға жетіп, сноубордпен сырғанадық. Иттер жарысының қыр сырына үңіліп, танымал курорт қыста туристерге не ұсынатынын білдік. Үлкен дайындалған қымбат экспедициялық автокөліктердің ғасыры келмеске кетіп бара жатқан сияқты. Бұрын белгілі бір қызықты саяхатқа аттану үшін арнайы дайындалған автокөлік қажет еді. Қазір кез келген кроссовермен жолға шығуға болады. Елдің жолдары да жақсарды, сонымен қатар автокөліктің деңгейі де көтерілді десек болады. Егер осыған дейін мынандай тау жолдарынан тек жол талғамайтын үлкен көліктер ғана өте алатын болса, қазір кез келген парктроникалық кроссовер ол жолды өткере алады. Бір қызығы, қыс мезгілінде ұлттық парктің барлық дерлік экологиялық бақылау бекеттері жұмыс істемейді екен. Себеп туристердің болмауында шығар. Бірақ оған қарамастан өте қауіпті беткей жолға құм себілген. Жолшыларға рахмет, Жасбайға еш қиындықсыз жеттік. Бұл жерде ауырай күрт өзгеруі мүмкін. Сондықтан, егер Баянауылға меланхолиялық саяхат бағытын жоспарлаған болсаңыз, осындай жабық имараттарды көруге дайын болыңыз. Және өзіңізбен бірге жылы киім алуды ұмытпаңыз. Жасыбай курорттық кентінің орталық көшелерінің бірінде тұрып, бұл жерде қарапайым сөзбен айтқанда бітіретін еш шаруа жоқ екенін түсініп, жаңа басталған қардың асында адам қолымен жасалмаған сұлулықты тамашалауға бел будым. Ешқашан бүгін жасауға болатын нәрсені ертеңге қалдырмаңыз. Кеше кемпіртасқа кіруге ерініп едім. Енді қазір боранда баруға тура келіп тұр. Танымал бағытта демалушылардың мүлде болмауы аздап үрей ұялатады екен. Тіпті адамдардан кейінгі планета туралы фантастикалық фильм сияқты. Алғашқы болу ерекше сезім сыйлайды, өзіңді күшті сезінесің дегенімен қиындығы да бар. Қазір келе жатырым, қалың қардың әсерінен жол көрінбейді. Осы аптада Кемпіртасқа бағыт салғандардың алғашқыларының бірі менмін. Негізі демалыс күндері бұл аймақта өмір бар деп ойлаймын. Ақыр соңында маған Баянауылға демалыс күнгі турға қатысуға шақырулар келген еді. Мұндай турларды барлық ірі қалалардың туристік агенттіктерінен табуға болады, және олардың бір адамға шаққандағы құны 12 000 теңгеден басталады. Өздері әкеледі, көңіл көтереді, және тамақтандырады. Эх, мұндай қызметті пайдалану керек еді. Қазақстанның түкпір-түкпірінде түрлі экспедиция құрамында жүріп, ешқашан бас автокөлікті, автокеруенді басқармаппын. Ал қазір айдалада осы автокөлік өзімізге керуен, өзімізге экспедиция. Сондықтан тек жеке тәжірибеге, мұны автокөлікке және операторға сенуге тура келеді. Шын мәнде бұл аймақта әжептәуір жақсы дала жолы бар, және жаз мезгілінде тәуліктің кез келген уақытында еш кедергісіз Кемпіртасқа жетуге болады. Ал қазір қарлы ақ кілем бағытта анықтауға мүмкіндік бермей тұр, сол себептен баяу мұқият жүріп келе жатырмыз. Автотұрақта ешқандай көлік жоқ, тек біз ғана және біздің із ғана жатыр бұл жерде. Тым тырыс, жалпы бір рет болсын қысты күні, жұмыс күні келіп көру керек. Басқа қосарым жоқ, көріңіздер. Thank you.
маусым емес кезде келудің ғажабы бұл жерде толған турист жоқ. Сол себепті табиғаттан жеке өзіңіз ләззат ала аласыз. Сондай-ақ жасыл желектің жоқтығынан кез келген тас пен жартастарды жақсылап көру мүмкіндігі бар. Аймақтың ерекшелігі, бар жоғы бірнеше шақырым шығысқа қарай жүріп едім, қар тоқтап, жол айқын көрінді. Торайғырда қанки тебу мүмкіндігі болады ма, ол әлі белгісіз. Барған соң білетін боламыз, себебі жалға беру пунктлері жұмыс істеп тұр ма, ол жайында бірнеше қарай бізде ақпарат жоқ. Торайғыр көлінде қардың тоқтап қалмайтынын және мұз әр қашан таза болады дегенді көп естідім. Қазір тексеріп көреміз. Интроверт үшін жұмақ деп осы жерді айтса болады, бір тірі жан жоқ бізді есептемегенде. Бірақ мен экстраверт болғандықтан бұндай саяхат маған аса ұнамайды. Сондықтан егер де Торайғырға қыста келем десеңіздер, конькиіңізді өзіңізбен бірге ала келіңіздер. Ешқандай жалға беру пункті жоқ, бірақ мұз керемет. Тамаша. Кейінірек білгенімдей, конькиді жергілікті мектептен алып, керемет көлдің мұз айдынынан ләззат алуға болушы еді. Дегенімен, демалушылар оқу орнынан коньки іздейтіні екіталай. Керемет табиғат аясында қысқы ойын-сауыққа сұраныс бар. Сол себепті Торайғыр кәсіпкерлері кезексіздерде. Ауа райының қолайсыздығына байланысты аймақтың басты көрікті жері Қара Алдер тоғайында серуендеу бұйырмады. Сондықтан мен Сұлтан Махмұт Торайғыров музейіне қарай жүрдім. Неге бұл музей осы жерде, яғни Сұлтан Махмұт музейі, өйткені Сұлтан Махмұт Торайғыров осы жақта өсіп, барлық балалық шағы, өзінің есейген жағы осы жақта өткен болатын. Атасында, иә, сонда? Кім бұл жерде, ең алдымен бұл жақта ол кісінің ата бабасы, яғни Торайғыр би, едіге билердің барлығы осы жерде дүниеге келіп, осы жерде би болған, ол кісілер шешен болған. Ал негізі Сұлтан Махмұт Торайғыров өзі Көкшетау облысында дүниеге келеді ғой. Тек 3-4 жасында анасы қайтыс болғаннан кейін осы жерге әкесімен бірге келіп, яғни ол кісі содан бастап осында. Музей 1993 жылы құрылған, туристер мұнда аптасына 7 күн сағат таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін келе алады. Кіру құны 150 теңге, экскурсия бағасы бір адамға 300 теңге. Үлкен саяхаттың бағыты бойынша келесі нүкте Павлодар шаһарына жеттік. Қазақстандық алюминийдің, скриптониттің, Иманбектің отаны және біздің сапарымыздың мақсаты Қазақстандағы жалғыз грам пластинкалар мұражайы. Жабылып қалғанға дейін үлгерейік. Түсінбестен баршамыз трансұлттық компаниялардың маркетологтары өткізетін жарыстардың қатысушыларымыз. Бірдемені сатып үлгеру керек, трендтен қалмау керек, сәйкес болу керек. Бірақ барлық осы цифрлық жанталастың ішінде Павлодарда бір жанға тыныштық сыйлайтын орын бар. Музей 2001 жылы профессор, музыкатанушы, композитор Наум Георгиевич Шафердің жеке жазбалар жинағы негізінде ашылды. 27 мың пластинкалар, 1500 магнитофон бобин жазбалары, 1500 аудиокассеталар – бұл нағыз дыбыстық тарих шежіресі. Бұл музейде барлық халықтың қамын ойлаған, тіпті Брайль тілінде де жазып қойған. Музей қорында Глинка, Чайковский, Бах, Моцарт, Гендель, Шопен, Верди, Мендельсон сияқты әлемдік классиктердің алғашқы жазбалары сақталған. Уникальность
коллекции, которую собрал Наум Григорьевич, в том, что... Наум Георгиевич нақтаған коллекцияның бірегейлігі бұл жерде барлық дерлік пластинка өндірушілерінің жұмыстары жинақталған. Біздің коллекцияда барлық жанрлар бар, яғни сіз халық музыкасынан рок музыкасына дейін тыңдай аласыз. Бірінші жазба 1986 жылдан басталып, соңы 1992 жылға дейін. Біз оны апрель зауытынан шығарылған соңғы жазба деп санаймыз. Выпущенная на апрельском заводе. Мұражай қорында бірнеше жылдан бері цифрландыру бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Әрбір қызығушылық танытқан музыка әуесқойлары бұл жерден шығармалардың электронды нұсқасын тегін ала алады. Наум Георгиевич Бурсиловскийдің шәкірті болды, және Бурсиловскийдің кеңесі бойынша Наум Георгиевич қазақ музыкасын жинады. Өйткені бұл қорды сақтап қалу қажет болды. Біздің музейде 1937 жылы жазылған қазақ музыкасының алғашқы жазбасы сақталған. Коллекцияның құнын бағалауды көптеген сарапшылар қолға алған. Егер бағалау деректері әркімдікі әртүрлі болса, бір ауыздан айтқандары, Наум Георгиевич қазақ музыкасының аса құнды жәдігерлерін сақтаған. Сандық бағдарламаларға дейін музыка осындай пластиналарда сақталды. Бірақ бір өкінішісі, бүгінгі күнде грам пластиналар өз замандағы үздік технологиядан жай ғана музей артефактісіне айналды. Екінші жылдың 11-ші қазанында музыка тоқтады. Музейді құрған адам бақилық болды. Бүгінгі таңда мұражай үй толық жұмыс істемей тұр. Бірақ жақын арада ол барлық тілек білдірушілерге есігін айқара ашады деп үміттенеміз. Павлодар облысы археологиялық қазба жұмыстарымен танымал. Мысал ретінде қазығоныс тіпті Павлодардың қақ ортасында орналасқан. Археология жайында сөз қозғаған екенбіз, осы орайда жалғастыра өтейін. Ғалымдардың айтуынша ең алғашқы қонақ үйлер қола дәуіріне тиесілі екен. Яғни Андроновтар кезеңінде олар бөлек бөлмелерде емес, ортақ үңгірде тоқтаған, және де ақша есебінде мамонттың еті немесе тасты қолданған екен. Жүріңіздер, қонақ үйге жайғасайық. Сәлеметсіз бе? Сіздерде тоқтауға болады ма? Конечно. Әрине, қош келдіңіз. Бір адамға бөлме құны 6000 теңге. Саяхатшының өмірі қағаз қайықтың теңіз түбінде кезіп жүргеніне ұқсайды. Бүгін күнде қайда тоқтайтының да дәл анықтап айта алмайсың. 309-шы нөмірлі менің бөлмем. Жүріңіздер көрейік. Менде бұл жерде 1-2-3-4 керует бар. Сонымен қатар жеке жуынатын бөлме. Тамаша. Кез келген ең алыс жолды тек жақсы серік қана қысқарта алады. Ал қонақжай қонақ үйлер жақсы көршілермен танымал. Шағын бюджетті қонақ үйге тоқтап, ондағы адамдармен танысып, саяхатыңызды кеңейтуге болады. Менің жолым болды, көршілерім спортшы қыздар, сондықтан бұлдарға саяхатым тек экскурсиялармен шектелмей, мылтық ату спорты туралы білім толықты. Қыздар, сіздерге болады ма? Мы вообще занимаемся стрельбой. Біз жалпы мылтық атумен айналысамыз, жарысқа келдік. Алғашқы жарыс. Бірге жұмыс жасап жүргенімізге бір жыл болды. Әртүрлі пневматикалық мылтықтардан атамыз, мысалы Санчестен, одан ауыр түрлері де бар. Мы стреляем Санчеса, потом у нас еще тяжелый есть, по-моему, тоже Анчес. Жас спортшылар арасында тұрып, олардың энергиясына барынша толасы. Сонымен қатар жастық тәбет пайда болады. Естеріңізде болсын, егер Павлодарға келіп, бюджетті түрде саяхаттағыңыз келсе, өзіңізбен 5 досыңызды ертіп алыңыз. Осы қонақүйге келіп жайғасыңыз, сонда сізге 6000 теңгеге жатын орын және 3 рет тамақтану ұсынады. Маған ас болсын деп қойыңыздар.
Осмен Павлодар облысы бойынша менің қысқы саяхатымның кезекті күні аяқталды. Алған әсер жетерлік. Ал келесі бағдарламада мен сіздерге Павлодарда жақсы және пайдалы уақытты қай жерде өткізу керектігін айтамын. Ол тек мәдениетке ғана қатысты емес, балалық шақтың дәмін татуға да қанық болады. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.